Жастар театрының құрылғанына көп бола қойған жоқ. Соған қарамастан жалынды жастардан құралған өнерді ұжым Астана, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облысында өнер көрсетіп үлгерді. Ендігі жоспар ауқымды. Илья ағамыз жөнінде спектакль қойылмақшы. Сонда жаңағы белгілі режиссер Асхат Маймыровпен бірге жаңағы жас көрермен театр бар ғой Астанада. Солардың актерлерімен бірігіп біздің актерлер екі топ, шығармашылық топ жақсы бір спектакль қоймақшы. Соны асыға күтудеміз қазір. Жалпы бізде мынау облыс әкімдігі жағынан да мәдениет басқармасы жағынан да жақсы жастар театрына жақсы жеңілдіктер жасалуда. Өзіміздің шығармашылық ұжымда 30-ға тарта актерлер бар. Оралдан бір 10 шақты мамандарды алдық. Олар біздің осы актерларымыздың қатарын толықтырды. Театр көздің жасындай мөлдір нағыз хас сұлу өнер. Мұндағы әр актердің еңбегі орасан зор. Өрлі, рухты жастар еш қиындыққа қарамастан өздеріне берілген рөлді жоғары деңгейде алып шығады, деді жастар театрының басшысы Міржан Нұрланұлы. Атырау жастар театрының алғашқы бірінші маусымының ашылуы біздер былай қарағанда тарихи жағдайдың қазір үстінде тұрғандаймыз. Бүгінгі біз бірінші маусымымызды Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» спектаклімен ашқалы отырмыз. Өйткені Бердібек Соқпақбаевтың биыл 100 жылдығы. Атырау жастар театрының көрермендерін керемет қойылымдар күтіп тұр. Жақсы-жақсы режиссерлар шақыртылып жатыр. Жыл соңына дейін тағы да керемет жаңалықтармен сіздермен бөлісетін боламыз. Айта кетейік, алғаш 2014 жылы құрылған өнер ұжымы араға тура 10 жыл салып мемлекеттік мәртебе алған болатын. Аслан Мәлік, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.